29 тамыз 1949 жыл. КСРО-да Семей полигонында тұңғыш атом бомбасы сынақтан өткізілді. До взрыва осталось 5 секунд. 3 секунды. 2 секунды. 1 секунда. Взрыв. Қып-қызыл боп, мына дегелең үстіне жанып тұрған күнді көрдік. Отты жанып тұр. Отты балалар жанып тұр. Сосын қап-қара боп, бұлай жайында, қайында. Ұлы даламызға қасірет әкелген алғашқы ядролық жарылыс осылай басталды. Одан кейін тағы жарылыс. Солай жылдар бойы жалғаса берді. 40 жылдың ішінде жиыны 456 ядролық қару сынақтан өткен. Елдің берекесін алып, құтын қашырған Зұлмат Семей ядролық сынақ полигоны деген атпен тарихта қаралы әріптермен жазылды. Дүйсенбай Ақсақал сынақ алаңына жақын жерде туып өскен. Алғашқы жарылыс кезінде 12 жаста еді. Бірінші күннен бастап әскерилердің тыңғылықты дайындығын өз көзімен көрген. Тіпті олардың бұл жерге кен саламыз, үлкен қала болар, тұрмысқа қажетті керек жарақтың барлығын табасыздар деп халықты қуантып айтқан жалынды сөздерін де талай естіген. Алайда бұл өлке қуаныштың емес, қайғы қасіретке толы полигон аймағына айналатынын ол кезде ешкім білген жоқ. Екі бала, бір ақсақал, екі өгіз шит жатыр. Иттер өгіздер өліп баған, шалды өліп баған, екі бала жансыз жатыр. Күйіп кеткен барлығы. Шалы жансыз жатыр екі бала. Олар болмас деп алады. Содан бағана келді тұрды, өздер әңгімелесіп тұрды дағы. Екі баланы автоматтың бір-бір тартып жүрді дағы. Маған айтты дейді, сен түк көрген жоқсың, түк білмейсің, болды, ұшып кетті дейді. Көрдіңіз ба? Сонда Жұмабекті екі баласымен, ана өгізімен, итімен бәрін арнайы испытанияға алды. Семей полигонында 40 жыл ішінде барлығы 456 ядролық сынақ өткізілді. Оның 86-сы әуеде, 30-ы жер үстінде, 340-ы жер астында жасалды. Полигон аумағы 18500 шаршы метрді құрады. Жылдан тараған улы радиация осы аумақта тұрған 1,5 миллион адамға зиянын тигізді. Қазақ жеріндегі жарылыстар Хиросимаға тасталған бомбалардан 2,5 мың есе қуатты, немесе 116 Чернобыльдағы жарылысқа тең болды. Барлық жарылыстың қуаты 50 мегатоннаны құрады. Жерге түскен бомба отты шарға айналып, бір сәтте жер қабығының күлі көкке көтерілді. Директорға сүйенсек, сынақтар салдарынан 1,5 миллионға жуық жан зардап шекті. Мектепте 43 ұл мен қыз бітірген едік, содан қазір біз 3-4 адам тірі жүрміз. Өзгесінің бәрі 60 жасқа жетпей, тіпті одан да аз уақытта өліп қалды. Белгілі жазушы Медеу Сәрсеке саналы ғұмырының 37 жылын радиация тозаңының астында өткізген. Қалың елмен атом зардабын бірге көріп, қара халықты қан қақсатқан ғасырлық қасірет зардабы жайлы талай естеліктер, деректер мен дәйектерді өзінің том-том кітаптарында жарыққа шығарған жазушы. Жақында Семей қасірет атты көп жылдық зерттеу еңбегінің нәтижесінде тағы бір деректі хикаятты жарыққа шығарды. Қаламгер бұл тақырыпқа үстірт кездейсоқ келмеген. Атом бомбасының қалай пайда болғанынан бастап, Қазақ даласына, дегелең алқабына қалай жеткізілгеніне дейін ғылыми негізде нақты деректермен шебер сөйлеттеп, Семей өңірі тұрғындарының аянышты ауыр тағдырын баяндаған. 53 жылғы сынақта біз Абай ауданы көшірдік, сосын жер тазарғаннан кейін 15 күнде қайтарып келдік деп жазған. Мына Сақыровтың кітабында мына солай деп жазады. А мен жазам мына қара метерілген жерді Андрей Дмитриевичтің бұл айтып алған өтірік. Өтірік болсын, Сақыровқа шындықты әскерилер айтпаған. Тек қана қарауылдың үстіндегі рентгеннің көлемі 250 рентген болған бір жыл бойы.
ауыл сұмдық. 15 күнде бақанасының бойында Сергеопілді тұрған қарауылықтар көшіріп келді ғой. Сонда 250 рентігім ол жерге қарауылықтар алып келген. Сонда енді қарауылдың қалқы ауырмай қайтеді. Көрдіңіз ба? Қылмысты әскерилер біздің тәйбет әскерін генералды біліп отырып жасаған. Менің ойымша тәжірибе жасаған. 250 рентігі қалай абайлықтар әсер ететін. Сұмдық қой. Сынақ полигондағы радиацияның әсерінен дүйім жұртқа белгісіз адамдар арасында түрлі аурулар пайда бола бастады. Оларды бүрсілізбен ауырды деген желеумен мына ғылыми зерттеу институтына сол кездегі 4-ші диспансерге әкеліп емдеген. Ал ол шындығында радиацияның жергілікті халыққа қалай әсер ететін зерттейтін құпия емхана еді. Тұрғындарды қорғаудың арнайы шаралары қарастырылмады. Сынақтың қасіретін жергілікті халық тартты. Радиацияның әсерінен түрлі індеттер кеңінен тарап, жан-жануарлар қырылды. Сол себептен астыртын зерттеу жұмыстары қолға алынып, 1957 жылдың наурызында Семейде құпия медициналық мекеме құрылған еді. Нөмір 4-ші бурцелезге қарсы диспансер өте құпия белгісімен қызмет етті. 40 жылдай уақыт ол 10 мың адамды тұрақты бақылауға алып, денсаулығын мезгіл-мезгіл тексеріп отырған. Ешкімде кезікпеген ауру қайнар халқында, абырал халқында кездесе бастағанын айтқан ғой. Бүрсілез бауырумен ауырсың, қазақ баяғы бүрсілез балдың етін жейт, сүтін ішет, тамағын жейт, содан ауырат деп, солай дағбыр жасап, бүрсілезбен ауырған адамдар деп, сонда жасырып әкеп емдеді ғой. Енді қалай емделеді аққан болған? 1949 жылға 29 тамыздан 1953 жылдың 12 тамызына дейінгі ядролық қаруды ашық сынау кезінде жақын жердегі ауылдың тұрғындарына не әскери басшылар, не облыс басшылары ядролық сынақтың зияндылығын айтып, жарылыстар туралы ешқашан алдын ала ескертпеген. Семей полигонын ядролық қаруға ғана емес, тірі адамға тәжірибе ретінде жүргізілген сынақ деуге болады. Жалпы полигон аумағы Шанхай түсте паналайтын талы жоқ, жазық дала болып келеді. Осындай жерге жасанды су қоймаларын іске асыру мақсатында бейбіт атом бағдарламасын игеру барысында бірінші жарылыс болды. Жасанды су қоймасын құру үшін алғашқы өнеркәсіптік жарылыс шаған және ащы су өзендері бойында жасалды. 1965 жылы қуаты 170 килотонна термоядролық әскери сынағы нәтижесінде ішіне су толы алып шұңқыр пайда болды. Кейінірек бұл көл атом көлі деп аталып кеткен. Семей полигонындағы атом қуаты Хиросимада жарылған бомбадан 8,5 есе жоғары еді. Жойқын күштен тастар жан жаққа қаңбақ құсап ұшып, шашырап, жер қопарылып диаметрі 500 метр, су бетінен түбіне дейінгі тереңдігі 80 метр көлге айналды. Сол сынақтың әсерінен пайда болған су қоймасына бүгінде келушілер көп. Жағасында балық аулап, демалысын өткізеді осында. Атом көл аталған суда жүзген үйректер 40 жыл қасірет әкелген бұл мекеннің зұлмат күндері артта қалғанын аңғартқандай. жыл саяси оқиғаларға толы болған кезең. Мәскеуде Горбачевті биліктен тайдыруға әрекет жасалып, тамыз бүлігі орын алды. Осы кезде қарбалас сәтті пайдаланып, халықтың қамын ойлап, Нұрсұлтан Назарбаев 29 тамыз күні Семей ядролық сынақ полигонын жабу туралы жарлық шығарып, бір күнде елімізге қайғы қасірет әкелген аждаханың аузын жапты. Ал 1992 жылы елбасы тағы да жаңа жарлығымен қазақ жеріндегі Қызыл империядан мұраға қалған полигон базасын бейбіт мақсаттағы ғылыми жұмыстарға пайдалану үшін Курчатов қаласында ұлттық ядролық ғылыми орталық ашып, алғаш рет бейбіт атом ұғымын нақты жасампаз істермен дәйектеген болатын. Бүгінде Израиль, Бельгия сияқты мемлекеттер емін еркін сыйып кететін 18 мың шаршы шақырымды алып жатқан семей сынақ алаңының тең жарымы ғалымдар сүзгісінен өткен. Бүгінде Қазақстан бейбіт атомдық қолданысқа енгізуде көптеген қадамдар жасауда. Курчатов қаласындағы ұлттық ядролық орталықта ядролық технология мүмкіндіктерін бейбіт мақсатта пайдалану және дамыту бойынша түрлі халықаралық конференциялар өтіп, іс тәжірибе негізінде алғашқы жобалар жасалуда. Қазіргі таңда әлемде атомды медицинада, құрылыс салаларында, өндірісте, ауыл шаруашылықта қолданып, күннен күнге ауқымды кеңеюде. Өзімдікі ғана таңсық, өзгенікі қаңсық деп
кері тартпай, ашық болу, басқылардың ең озық жетістіктерін қабылдай білу бұл табыстың кілті, әрі ашық зерденің басты көрсеткіштерінің бірі. Курчатов қаласындағы ұлттық ядролық орталық құрылғаннан кейін атомды қару ретінде емес, бейбіт мақсатта игерудің жаңа дәуірі басталды. Ғылыми зерттеулер аясында 2 миллионнан астам дала өлшеулері, 100 мыңнан астам зертханалық зерттеулер орындалды. Сонымен қатар өте төмен деңгейдегі радионуклидтердің мөлшерін анықтайтын фиш әдісі қолданылып, Евразия деңгейіндегі бірегей зертхана іске қосылды. Бұл Семей сынақ полигонының адам денсаулығына генетикалық тұрғыдан қандай зиян келтіргенін және адамнан басқа өсімдік жануар қоршаған ортаға қаншалықты залал тигізгенінен мағлұмат береді. Осы фиш-метод адамның қанының құрамындағы транслокациялардың санын, жаңағыдай хромосомалық өзгерістердің, мутациялардың өзгерістердің деп айтсақ болады, мөлшерін анықтау арқылы сол 60 жыл бұрын жаңағыдай қабылдап алған дозаны анықтап алуға мүмкіндік туады. Осы дозаларды анықтау арқылы жаңағыдай қазіргі ғалымдарға осы нақты Семей сынақ полигоны адам денсаулығына қандай зиян тигізгендігін және де қандай ауруларға себепкер болғандығын анықтауға мүмкіндік береді. Бүгінде мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың ядролық қарусыздану идеясының аясында атомды бейбіт мақсатта қолдану шаралары жыл өткен сайын жанданып, тамырланып келеді. Соның бір дәлелі әлемде теңдесі жоқ жоба қазақстандық термоядролық токамак қондырғысы халықаралық Экспо 2017 көрмесі шеңберінде жұмысын бастады. Ғалымдар бұл реакторды жасау үшін 2003 жылдан бастап 14 жыл бойы еңбек етіп келеді. Содан бері Шығыс Қазақстанның Курчатов қаласындағы ұлттық ядролық орталығында біздің мамандар ұзақ жылдар ресейлік ғалымдармен бірлесіп жобаны жүзеге асырды. Бұл қондырғыны бірлесіп пайдалану жөнінде ТМД-ның 6 мемлекетімен келісімге қол қойылған. Сондай-ақ 2030 жылы Жапон елінде салынатын реакторға қолданылатын барлық материал осы токамакта зерттелетін болады. Данный токамак предназначен для изучения материалов. Бұл құрылғыда әртүрлі материалдар сынақтан өткізіледі. Басқарылатын термоядролық синтездің әртүрлі мәселелері бойынша материалтану зерттеулері жүргізілетін болады. Қазіргі уақытта болашақ термоядролық реакторларды салу кезіндегі негізгі мәселелердің бірі олардың конструкциялық материалдарын жасау және сынау мәселесі болып отыр. КТМ материалтану токамагын іске қосу арқылы аталған мәселенің жолы табылады. Себебі бұл термоядролық реакторлар құрылысы барысында таптырмас құрылғы. Бұдан басқа КТМ зерттеу кешенінің көмегімен көптеген инженерлік және іргелі ғылыми міндеттер шешілетін болады. Жақын болашақта термоядролық реакторлар адамзатты іс жүзінде таусылмайтын экологиялық таза энергия көзімен қамтамасыз етеді. Ұлттық ядролық орталықта жапондық әріптестермен өзара тиімді қарым-қатынас барысында Эйджил тәжірибелі қондырғысы іске қосылған болатын. Бұл жоба реакторлардағы ауыр аппараттарды модельдеу бойынша зерттеулер жүргізеді. Ауыр авариялар арғы болмас үшін, егер бір ТВС-қа суытқыш бармаса, онда сол аварияларды бармай қалған кезде ТВС балқып кетеді. Балық кеткен кезде бір ТВС балықса, жан жағындағы ТВС тартты балықты мүмкін. Сондықтан ондай мүмкіндік болмау, жалпы ондай мүмкіндік болмау үшін жаңа қондырғы шығарылған. Басқа ТВС-тардың айырмашылығы ортасында экспериментальді труба бар. Сол труба бойынша ТВС балқыған кезде балқыған сұйығы реактордың сыртына шығарып тастау керек. Ақиқатын айтсақ, адамзат болашағын атом энергетикасынсыз елестету мүмкін емес. Қазіргі таңда әлемде 439 ядролық реактор жұмыс істеп тұр. 136 атом реакторын іске қосу жобасы бар. Оның ішінде АҚШ, Франция, Жапония сияқты мемлекеттер атом энергиясын өндіруде көш бастап келеді. Бір ғана Франция энергия көзінің 75% атом электр станциясынан алады. Әлемдік нарықта мұнай және газ бағасының жылдан жылға қымбаттауы бұл энергия көздерінің табиғи орының азаюы адамзатты басқа да тиімді қуат құралдарын іздеуге мәжбүрлейді. Осы жолда жаһандық экономика баламалы қуат көздерінен әлдеқайда тиімді атом энергетикасына басымдық береді. 0,3 грамм ядролық отын 3 миллион тонна көмірге тең. Ол дегеніңіз Семей қаласын 8 жыл жылумен қамтуға жетпек. Әлемде алғашқы ядролық реактор 1942 жылы желтоқсан айында ақшта Энрико Фермидің басшылығымен жасалды. Бейбіт мақсаттағы дүниежүзіндегі ең алғашқы
атом электростанциясы 1954 жылы Ресейдің Обнинск қаласында салынды. Оның қуаты 5 мегаватт болды. Әлемдегі 16 мемлекеттің 4-тен 1 бөлігі атом энергиясына тәуелді. Олардың қатарында Жапония, Германия, Финляндия, Швейцария елдері бар. Демек, атомды бейбіт мақсатта тиімді пайдалану елдің дамуына, өсіп өркендеуіне жол ашар мүмкіндіктің бірі деуге болады. Алдағы міндет атомды қырып жою құралы емес, бейбіт мақсатта қолданудың қазақстандық үлгісін қалыптастыру. Осы жолда ізденіс көп. 1996 жылдан бері Қазақстан Республикасы ұлттық ядролық орталығы Семей қаласындағы Шәкәрім атындағы университеттің техникалық физика және жылу энергетика кафедрасымен тығыз қарым-қатынас орнатып, атом саласына жас мамандарды даярлауға көп септігін тигізіп келеді. Оқу орнынан түлеп ұшқан жастардың дені бүгінде Курчатов қаласындағы ядролық орталықта қызмет етуде. Атомды бейбіт мақсатта зерттеуде біздің студенттер әртүрлі халықаралық конференцияларға қатысуда. Оның бір дәлелі ретінде Мәскеуге, Новосибир, Барнаул, Америка Құрама Штаттары, Польшадағы мемлекеттік университет, политехникалық университеттерде конференцияларға қатысып, жүлделі орындар алып жатыр. Бүгінде атом бейбіт мақсатта ауыл шаруашылығы, биология, медицина салаларында ғарышты игеруде пайдаланылуда. Әсіресе онкологиялық аурулардың алдын алуда және емдеуде ядролық медицинаның көмегі зор. Сынақ полигонынан зардап шеккен тұрғындарды оңалту шаралары кешенді жүргізілуде. Қазірде Семей шаһарында ядролық медициналық орталықтың құрылысы жүріп жатыр. Бұл нысан 3 бөлімнен тұратын болады: терапия, диагностика және радиофарм препараттарын шығару. Медициналық көрсеткіштеріміз бар, және де ішінде тұрақты сәуле көзі бар аппараттарымыз да бар. Олар арқылы біз қашықтан емдейміз, және де бізде іштен емдеуге арналған гамамет деген аппаратымыз бар. Ол иридия арқылы жұмыс істеп, гинекология бойынша көптеген ем шаралар жүріп жатырмыз. ПЭТ сканерларды қолдана отырып, біз өте кішкене ғана ісіктерді анықтауымызға болады. Олардың диаметрін егер есептейтін болсақ, 2 мм диаметрден бастап анықтауға бізге мүмкіндігін береді. Және бастапқы кезеңде қаншалықты біз бастапқы кезеңде анықтасақ, оны немесе хирургиялық жолмен, немесе химиялық жолмен, немесе тағы да басқа жолдармен оны тез арада ол ісіктен арылуымызға болады. Семей ядролық полигонының ащы зардабын шеккен қазақ халқының енді бейбіт атомның пайдасы мен игілігін көруге толық құқы бар. Ендігі кезекте атом саласы тек бейбіт мақсатта дамып, ел кәдесіне жаратылса. Өйткені адамзат баласына Семей полигонының қасіреті де жетерлік. Алдағы уақытта елімізде, жерімізде, қай жерде болмасын, бұндай зардап болмасын деген ниеттеміз. Себебі бұл тек қана ұлтты құртпайды, бұл елді, жерді барлығын құртатын зұлым болып табылады. Туған жер деген туған жер, ыстық. Адам баласына туған жерден ыстық ештеңе жоқ. Кім тастайды оны? Өлсе де, бейнет көрсе де, азап шексе де, өледі туған жерінде, кетпейді. Елбасы бастап, халқы қостап, бейбітшіліктің жаршысы болып, күллі әлемге ядролық қаруға жол жоқ деп жар салады. Құс ұшса, қанатталған. Аң жортса, тұяғы үйген қазақтың кең даласы барша әлемді ынтымаққа үндеген бейбітшіліктің мекенін айналды. Өйткені ұлы дала елі тыныштықтың қадірін біледі.